Биылдан бастап Назарбаев университетіне бюджеттен бөлінетін қаржы қысқарады. Себебі елдегі барлық жоғары оқу орындарына қаражат теңдей қарастырылуы керек. Әсіресе өңірлік университеттер ерекше назар аударылуы тиіс. Ғылым және жоғары білім министрі Саясат Нұрбек өңірлердегі жоғары оқу орындарын жабдықтау деңгейі төмен екенін айтты. Назарбаев университеттің өздерінің эндаумент қорлары бар, өте мықты үлкен эндаумент қорлары, ақырында өз-өзін қаржыландыру принципіне көшу керек. Осында үлкен университеттер. Енді біздің бағытымыз, бүкіл күшімізді біз өңірлік университетке салатын боламыз. Неге десеңіз, Қостанай, Өскемен, Қарағанды, Павлодар, Батыстағы, мықты университеттеріміз бар, бірақ олардың дамуына осы 10 жылдың ішінде толыққанды жеткілікті ақша бөлінбеген.